Аса ірі мөлшерде бюджет қаржысын жымқыру фактісі бойынша Шиелі аудандық білім бөлімінің басшысы мен оның қарамағындағы тағы екі қызметкер қамауға алынды. Облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мәліметіне сәйкес күдіктілер 340 миллион теңгені қолды қылған. Бүгінде аталған дерек бойынша тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Былтыр пандемия кезінде сәуір-қараша айларының арасында мектеп оқушыларын жазғы лагерлерге орналастыру оларды ыстық тамақпен қамтамасыз етілді деген желеумен 340 миллионнан астам теңгені жымқыру дерегімен тергеп-тексеру жүргізілуде. Бүгінгі таңда бөлім басшысы, сектор меңгерушісі және есепшісі ұсталынып қамауға алынды. Тергеу мүддесіндегі басқа ақпарат жария етілуге жатпайды.